24 кезет арнастың эфирінде әлеует бағдарламасы студияда Раухан Тоғымбаева, армыстар. 2016 жылдың жазына қарай биткоин курсы 8 есе 440-тан 3500 долларға дейін өсу мүмкін. Қытайлық биткоин биржасының бас директоры Бобби Ли осындай мәлімдеме жасады. Бүгінде әлем бойынша айналымда жүрген барлық биткоиндардың құны жан басына шаққанда 1 долларды құрайды. Біз орталықтандырылған сандық актив туралы сөз қозғап отырмыз. Бұл нарықты әлі де соңына дейін бағалай алмай келеміз, деді Ли. Биткоиндық хедж-қордың негізін салушы Дэниел Мастерс 2016 жылы криптовалютаның бағамы 1100 доллардан асып кетуі мүмкін деп болжайды. 2017 жылға қарай ол 4400 долларға дейін өсуде ғажап емес дейді. Биткоин бәсінің нығайынуына әсер етуші бірден-бір фактор юаньның әлсіреуі салдарынан сұраныстың артуы мен кейбір ірі ұлттық компаниялардың виртуалды ақша айналымына деген оң көзқарасы. Айта кетейік, биткоин әлемде ең танымал криптовалюта, оны шығару мен санау негізі шифрлауға құрылған. Британия экономикасының өсімі сарапшылар күткеннен де әлсіз болды. 3-ші 90-да Еуропаның екінші экономикасы 0,4%-ға ғана өсті. Жылдық есепте ол күтілгенде 2,3 емес, 2,1% болды. Ұлттық статистика агенттігінің мәліметіне қарасақ, бұл ең алдымен қызмет көрсету секторына қиын тиген. Себебі ел жалпы ішкі өнімінің 3/2-сін дәл осы сала жабады. Қаржы секторда біраз қиындықтарға ұшырады. Ел үкіметі 2013 жылғы рецессияны тұтынушылар шығынының артуының арқасында еңсерді. Үкімет осы жолда халықтан үмітті. Француздық тұтынушылар шығыны қарашада қазан айымен салыстырғанда 1,1%-ға азайған. Алайда сарапшылар өсім болады деп күткен. Әдетте Рождество қарсаңында тұтынушылар белсенділігі артады. Қараша мәліметтері 2014 жылдың сәйкес мерзімінен де нашар. Ішкі нарыққа елде орын алған бірнеше лаңкестік әрекет емес. Осы маусым үшін аса жылы күн райы мен шикі мұнай бағасының төмендеуі себеп. Энерготасымалдаушылар шығыны 5,6%-ға қысқарса, жаңа киімдердікі 4,7%-ға түскен. Өз кезегі 3-ші 90-да ішкі сұраныс экономиканы стагнациядан алып шығып, 0,3%-ға өсірді. Бір жарым жылда Венесуэла мұнайының бағасы 4 есе түсіп, бареля 30 доллардан да төмендеп кетті. Осылайша оңтүстік Америка елі экономикалық дағдарыстың алдында тұр. Бұдан бұрын мұнай секторының үлесі экспорттық түсімнің 95%-ын алатын. Ол жалпы ішкі өнімнің 1/4 бөлігін жауып, бюджет кірісінің жартысын қамтамасыз ететін. Енді ақша азайып, елдің төл валютасы құнсызданып жатыр. Халықаралық валюта қорының есебінше жыл қорытындысы бойынша инфляция 159% болады. Бұл әлемдегі ең жоғары көрсеткіш. Сарапшылардың пікірінше келесі жылы оның деңгейі 200%-дан асып кетеді. Сонымен қатар қор мамандары мұнай кірісінің қысқаруынан ел экономикасы осы жылы 10%-ға құлдыраса, келесі жылы 6%-ға төмендейді деп отыр. Ал Канаданың қазан айындағы жалпы ішкі өнімі алдыңғай мен салыстырғанда аса көп өсе қойған жоқ. Bloomberg агенттігінің сарапшылары жалпы ішкі өнім 0,2%-ға өсет деген еді. 2014 жылдың қазан мен салыстырғанда ол керісінше 0,2%-ға түсіп, 1,644 триллион канадалық валютаны құрады. Статистикалық басқарма қазан айының бөлшек саудасы туралы мәліметті жариялады. Қазандағы сатылым көлемі 43,1416 миллиард канадалық доллар болды. Көрсеткіштер болжанған мөлшерге жетпеді. АҚШ 40 жылда алғаш рет мұнай экспорттау туралы келісім шартқа қол қойды. Келесі жылдың басында 600 мың тонна баррель қара алтын Швейцарияның мұнай өңдеу зауыттарына жөнелтіледі. Американың Enterprise Products келесі жылдың алғаш қаптасында Техаста өндірілген 600 мың тонна мұнайды экспортқа жібереді. Осылайша Конгресспен бекітілген тыйымнан кейін АҚШ алғаш рет мұнайын тысқа шығарады. Компания басшылығының айтуынша, тыйымның алынып тасталуы экономикалық өсімге ықпал етіп, елде жаңа жұмыс орындарының құрылуына әсер етеді. Сондай-ақ, АҚШ-тың энергетикалық қауіпсіздігін жоғарылатады. The Wall Street Journal мәліметі бойынша, Enterprise компаниясы нидерландық Vital Group-пен келісім шарт жасасқан. Мұнайдың алғашқы партиясы Швейцарияның мұнай өңдеуші зауытына жіберіледі. Ол жерден дизельді және басқа да жанар жағармай солтүстік Еуропаның мемлекеттеріне тасымалданады. Бүгінге менде бар мәлімет осы, бағдарламаның электронды нұсқасын 24kz сайтынан көре аласыздар. Эфирде келесі көріскенше аман, сау болыңыздар.